Кешегі тәулікте Шымкент қаласында 7 жол апаты тіркеліп, соның салдарынан бір адам қаза тапты, тағы 4 адам жарақат алды. Кеш сағат 8-дер шамасында полиция қызметкерлері Республика даңғылының бойында жол апатын тіркеді. Осындағы Көмеш Бұлақ базарының қасында ПАЗ автобусы мен BMW жеңіл көлігі соғысып қалған. Екі көлік те Республика даңғылы бойымен бір бағытта келе жатады. Автобус жүргізушінің айтуынша, ол көшенің ортасымен келе жатқан кезде шетте келе жатқан BMW ортаға бұрмақ болып өзі келіп соғысыпты. Ал BMW-ның жүргізушісі бұл пікірмен келіспейді. Оның айтуынша, автобус келіп қысқан екен. Екі тарап та өзара келісімге келе алмады. Сондықтан оқиға орнына полиция қызметкерлерін шақырды. Ал осы оқиғадан бір сағат өткен соң орын алған жол апатының қатысушылары өзара келісімге келе алды. Бұл жерде Volkswagen Golf 5 және Nissan Sunny көліктері соғысып қалған. Golf 5 көлігі 1 мамыр көшесінің бойымен Асқар көшесіне қарай, ал Nissan Гагарин көшесінен Қалдаяқ көшесіне қарай бет алған. Golf-ті басқарып отырған келіншектің айтуынша, жолдың қиылысына шыққан кезде ешкімнің жоғына көз жеткізіп барып қозғалыпты. Сол кезде Nissan келіп көлігін ұрған екен. Повернулась уже, он выкручивал, непонятно вообще в какую сторону, в какую сторону. Бұл көше қиылысында ешқандай жол белгісі жоқ. Сондықтан дейді полиция қызметкерлері, Nissan көлігінің жүргізушісі басты көшемен келе жатқан Golf-ті жіберуі тиіс болатын. Мұны Nissan-ның жүргізушісі де мойындап отыр. Ол жол апатынан келген шығынды өтеуге уәде берді. Таяуда құтқарушылар ерекше операцияны жүзеге асырды. Төтенше жағдай департаментінің құтқару жасағына күндіз сағат 3-тер шамасында Павлов көшесінің тұрғыны хабарласқан. Оның айтуынша, 2 жасар қызы саусағына пластик шеңберді киіп алып қайтып шеше алмаған. Өздері 1 сағаттан бері пластикті саусақтан ала алмай жатыр. Осы уақыттың ішінде жас қыздың саусағынан қан қашып, жансызданып та қалыпты. 15 минуттың ішінде құтқарушылар әртүрлі құрал саймандарды қолданып қыздың саусағын босатпақ болады. Ақыр соңында тырнақ алғышты пайдаланып, пластмасса шеңберді сындырып тастады. Абырой болғанда жас қыз ешқандай жарақат алған жоқ. Көш-қон полициясының қызметкерлері облыс аумағында жүрген заңсыз келімсектерді анықтау мақсатында рейд жүргізді. Тәртіп сақшылары түнгі сағат 3-тен бастап таңға дейін ірі сауда орталықтары мен базарлардың маңындағы адамдарды тексерді. Рейд барысында 4 Қырғызстан азаматы және 2 Өзбекстан Республикасының азаматы және 1 Ресей азаматтары анықталып, жеке басын анықтау үшін қабылдаттар өту бөліміне жеткізілді. Айта кету керек, біздің облыстың аумағында жүрген шетелдік азаматтар көп. Олардың көбісі елімізде жүрудің тәртібін бұзғаны жасырын емес. Ондайларға 2 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Көш-қон полициясының қызметкерлері мұндай рейдті алдағы уақытта жиі өткізіп тұрамыз деп уәде берді.